төгедің жаңбырын, елсіздік есігін қақсам да, өзіңе байлаулы тағдырым. Мен кеткім келеді, пенделік дегеннен тым алшақ, адамдық аталар бөктерге, сезімі ерекше ұялшақ, махаббат дейтін бір көктемге. Мен кеткім келеді, жыраққа, жұмбақ бір жыр дейтін, жазылып жататын жүз беттер. Сен сонда үмітіңді үзбейтін, сен мені іздеп кел. Мен әңгімемді елесе бастаған сияқты, махаббатқа қарай, кел. Шексіздікке шырмалған бір шерледім, сезім еткен сағымға. Ең аяулы әнім болдың, сен менің әлдейлейін жанымда. Әлдей, алыстағы аңсарлы ән. Көңіл сенсіз дерттенер, бізді алдан. Бізді қандай тағдыр күтер қарсалдан, сеніміңді серттер. Түндер кештім, нені сездім, не білдім, көзім алды байланып. Ақ бұлттардан нөсер болып төгілдім, сағынышқа айналып. Ой зарығып, үміт алдап бүтін күн, жолға қарап жалтақтай. Жалғыздықтың жанарына жұтылдым, қол созарға жан таппай. Өмірімді шуақ қылған затың нұр, сенсіз күннің бәрі мұң. Түнге сіңіп, тағадасқан сәтім бұл, қайдасың сен жарығым. Айлы түн, бөлме, қып-қызыл раушан, шырақтар, қос жанарда да алаулай жанған ұлоттар. Нәп-нәзік қызды үзілгенінше күттірмей, қымбаттым енді сырақтар. Ақ зерлі үстел, қып-қызыл шие шырыны, қос жүрек бірге толқиды кетіп тынымы. Бүгінгі түннің бір сәтіне де тұрмайды, мың гауһар тастың сынығы. Қап-қара костюм, галстук, сырға қыз үні. Үстінде ұзын ақ жібек мата үзігі. Кішкене қорап, мөп-мөлдір онда сезім мен сүйікті жанның жүзігі. Ақ жаңбыр, тырс-тырс, тапқандай бәрі үйлесім, басылған баяу Моцарттың әуен түймесі. Қызғанба жұлдыз, қос ғашық енді өзінің тыныштығында билесін. Билесін, биле, билеуде вальс жайлана, қос ғұмыр мәңгі тағдырға жалқы айнала. Көңілді күймен ыбыстық сезім лебінен сөнеді шамдар жайғана, аспанда жалғыз айғана. Қара түннің құшағында ойналып, тақ отырмын жүрегімде күз жылап, жаным мұңға, тәнім жырға айналып. Неге мені адастырды жолдар гіл, аспанымда ай жүзеді қорғансыз, жалғыздығым ол бәлкім. Жан әлдейім, аспан сенің мекенің, жұлдыздардан жұпарыңды аңқытып жүрегімді тіліп өттің нетейін. Содан бері көңіліме қайғалып, көкке қарап дұғамды оқып тұрамын, сынған айдың сәулесіне байланып. Көзім жұмсам, кеудең әсем гүл қадап. Сағымдардан қол созасың, қол созам, жанарыңнан жалғыз тамшы сырғанап. Тылсымына тартқан кезде зарлы әнім, тұңғиықта жаны ышқынып, тән жүдер көз жасыңның көтер алмай салмағын, көздеріңнен сүйейінші жарығым. Біз керекпіз бірімізге біріміз. Сіздер мәселеті бастады. Тәкаппар тау бұлт қоранып қасқағым, жылағанда Алматының аспаны. Сол сәт маған ұсынасыз қол шатыр, жанарымнан кетпеу үшін жас тамып. Тірлік күрес жатқан кезде сабылып, тұрмыз біздер аппақ нөсер жамылып. Сол сәт сізге ұсынамын қолымды, жаныңыздан жүру үшін табылып. Көбімізге бақыт қайғы, бақ қайғы, бірақ сол бақ тым алыста жатпайды. Ол мың әлем, сіз және мен, ақ жауын, бақытты адам басқа жақтан таппайды. Тамшыларға ұрлануда сырымыз, еш себепсіз күлсем бірге күліңіз. Кетсем күтіп, сағынып та тұрыңыз, біз керекпіз бірімізге біріміз.
сюжет негізі бойдағы адаммен шығару керек еді. Енді әзіл бәрі де. Ақын қыздардың өлеңге деген махаббатына бәрі құрметпен қараймыз. Енді Есенғали әйелден ақын шықпайды десе, ол әйелдерге қатысты, бірақ қыздардың да осы жастық жалынмен осындай уақыттың сәтімен өлеңде де таласы бары рас. Бірақ та ақын қыздардың жолы ауыр, қай бетте де. Оның енді өмірлік миссиясы ана болу болғаннан кейін, оның барлығын қатар алып жүру бір жағынан қиын. Сондықтан ақын қыздарға, әйгерімге бәріне арналған бір өлеңді оқып, соны қорытындыға салайын. Қыз жылаған. Өмір барда өтеді бастан сынақ, күндеріңде өтеді шашқан шуақ. Жүрегімді төседім жолыңа кеп, жанарыңнан кеткенде жас тамшылап, шабыт іздеп, шарқырған шетте қалып. Ақын едім менде бір сертке қанып, өлең үшін өксіген өрімде қыз, өзегімді жібердің өртке малып. Жыр жазалмай жабықса жаның бүгін, жүрегіңнің үніне бағым күнім. Көңіл көпке айталмай кемсең қағар көз жасыңды көрудің ауырлығын. Сертің болса қолыңа қалам алу, дертің болар бойыңа тараған у. Өлең деген күн сайын өрт көранып, өлең деген түн сайын жаралану. Көңілнен аңсайды үздігеді, сағыныштың себебін күз біледі. Мұнша аяулы болар ма қыз арманы, мұнша нәзік болар ма қыз жүрегі. Ақын дауыл естіп, жақын дүбір, неге сені шақырды, неге сені тыңдады шақырды жыр. О, соншама азабы ауыр меді, ару жанын арбаған ақын ғұмыр.